Ассаламу алейкум. Асыларына эфирінде Арайлы Астана бағдарламасы және оның жүргізушісі мен Арлан Заданов. Жақында Астанада қатарынан үш жастар айтысы өтті. Сөз мәйегі жыр маржаны мен ой тұнығын молынан ақтаратын саф өнерімізді жаңғыртып келе жатқан жастардың айтысы қалай өтті. Осы туралы бүгінгі хабарымызда. Астанада ұлы даланың ұланымын жастар болашақты жырлайды. Астана көктемі атты үш республикалық жастар және студенттер айтысы өтті. Бүгін үміттен келеміз. Айтыс әз кеменіне келген шағы айтыскер болуды оңай емес. Кешегі елбасының бағдарламалық мақаласын оқыған шығарсыздар, оқымасаңыздар, оқып алыңыздар. Қазақ қоғамына үлкен серпіліс келе жатыр. Рухани жаңғыру деген. Соның ішінде де қадап-қадап айтылады, біздің ұлттық кодымызды оятуымыз керек дейді. Бұл тегімізді тануымыз керек ескі. Өткенімізге қайтаруымыз керек, салт дәстүрімізді жаңғыртуымыз керек деген сөз. Соның бір шоуын болса біздің алмастай алтын өнеріміз айтысқа кеп тіреледі. Биыл да көп айтыстар өтейін деп жатыр алдымызда. Соның алдында осы өсіп жатқан жастарды бір байқап алу үшін келіп тұрмыз. Бұл жыр додаларының өзге айтыстардан ерекшелігі бір апта ішінде үш айтыстың қатары өтуі. Бұрын өзі Астанада жылына екі айтысыне үш айтыс болатын жылына. Енді бұл жақсы жаңалық осы елордамыздың төрінде бір жұманың ішінде үш айтыс өткелі отыр. Бұл мектеп. Бұл жаңа айтып тұрмыз, 19 майда бұл айтыстың ресми маусымы басталады. Ақтөбеде үлкен аламан айтыс болайын деп отыр. Оның ар жағында Атырауда, Оралда, Жармада, Мұғалжарда, Қарағандыда, Қазыбек бидің сөздері деген сияқты үлкен сайыстар келеді. Соның алдында біз осы кішкентай айтыстан үлкен үміттен көреміз. Бір ақын тауып алсақ бақыт қой деп. Былтырғы айтыста қаншама жақсы ақындар бой көрсетті, соларды ақырын-ақырын қосып жатырмыз. Қазір сахнаға шығуға кезекте тұр ақындар. Дарынның дарынығына шығады, таланттың талантығына шығады. Ұлы даланың ұланымын атты алғашқы айтыс Қазақстан Республикасының тәуелсіздігінің 25 жылдығы мен алаш қайраткері Әлихан Бөкейхановтың 150 жылдық мерейтойына орай Қазақ ұлттық өнер университетінің шаңырағында өтті. Айтысқа оқу орнының дәстүрлі кафедрасы, айтыс мамандығының студенттері және Астана қаласының жоғары оқу орындарының таңдаулы айтыскер ақындары қатысты. Алдарында ашық айдын тұр, шіркендерді көтеріп шығыңдар. Қазақтың салтын, дәстүрін сақтап, мен қазақпын деп кеуделерің тұрып, қазақтың рухын көтеруге үлес қосатын жерлерің осы. Бүгінгі мынау өнер тарландары, жас жеткіншектердің аламан айтысына арнайы көрермен ретінде келген жайымыз бар. Негізі өзім аурухана демі жатқан, бірақ осындай дүбір болып жатқан кезде қалай шыдап тұрады адам? Тәуелсіздік алдық. Тәуелсіздіктің қазір Құдайға шүкір жырлайтын жетістігімізге жетіп артылады. Осыдан 15-20 жыл бұрын қандай едік, қазір қандай дәрежеге жеттік, қандай оқу орнында оқып жатырмыз. Қаншама мыңдаған білімгерлерге тегін білім алуға мүмкіндік жасап жатқан бірден бір бірегей мемлекет ол біздің Қазақстан. Қаншама жетістіктер жасалып жатыр. Соның тек қана тың арқасынан кіріздемей жетістікті жырлай білу керек. Айтыстың мақсаты от ауызды орақ тілді ақындардың жүрек жарды жыры мен тәуелсіздіктің қадірін ұғындыру. Азаттық жолында алтын бастарын бәйгеге тіккен алаш ардагерлерін еске алу мен атамұра өнерді дәріптеу. Сөз ұстап жүрген алдыңғы ағаларымыздың да солардың туын жығып алмау ғой ақындардың мақсаты. Және де дұрыс халықтың көкейіне орамды ойларды жеткізе білу. Байдың әніне салып көрсем, арманым болмас еді бұл жалғанда, қытайлық қандастарды барып көрсем. Бір жұма қонақ болып бір жолата, 2 миллион қазақты алып келсем. Үздік өнерімен дараланған ақынға Қазақ ұлттық өнер университеті ректорының жүлдесі беріліп, қатысқан ақындарға айтыс ардагерлері атындағы арнайы жүлделер табысталды. Сөз зергерлерінің екінші додасы «Жастар болашақты жырлайды» деген атпен Қазмедиа орталығының концерт залында өтті. Жалпы бүгінгі дүбірлі айтыс
жастар саясат мәселелері басқарма Астана қаласының жастар саясат мәселелері басқармасының бастамасымен болашақ қауымдастығы ұйымдастырып отыр. Яғни жастармен тығыз қарым-қатынаста жұмыс істегендіктен бүгінгі жас буынның бойында ұлттық құндылықтарға деген ұлттық құндылықтарды насихаттау мен ұлттық өнерімізді дәріптеу мақсатында жастар арасында осы бір дүбірлі жастар болашақты жырлайды атты айтыс ұйымдастырылып отыр. Айтыс екі кезеңде өтті. Бірінші кезеңде байқау комиссиясының қарауына еліміздің 14 облысынан 30 жас ақындардан өтініш келіп түскен екен. Ақтық мәреге Қазақстанның әр аумағынан ең үздік 10 ақын қатысты. Айтысқа еліміздің түкпір-түкпірінен жас ақындар келіп өздерінің өнерлерін көрсетеді. Ақындар тыңғылықты дайындықпен, жақсы дайындықпен келген, дайындық үстінде. Бұл ұлттық өнеріміздің өткізу көбейіп жатқаны бұл нұр үстінде нұр ғой әрине. Бұл қуантпаса өкінетін жағдай емес деп ойлаймын. Жұмыс күні болғанына қарамастан концерт залы айтыссүйер қауымға лық толды. Айтыста белгілі ақын Дарын жастар сыйлығының лауреаты Қалқаман Сарин жүргізді. Болашақта жырлайды деп өзі де тақырыбынан айтып отыр. Осы елдің отанның болашағы ол жастар. Сол отанды жырлап, сол отанды өлеңге қосып өскен жастар жаман болмайды. Соны әйгілеп бермекші. Айтыскерлер ол бір ұлттың осы негізі қазақты ғой айтыс өнері. Ол ұлттың үлкен бір ақпарат құрал деуге де болады. Халыққа жаңалықтарды сондай астарлап, халыққа тарихтарды сондай өте тартымды тілмен жеткізетін олар үрдісін жоғалтпаған ұлттық өнердің иегерлері. Жас буын ақындар өте көп, қазір қаулап өсіп келе жатыр. Енді олардың арыны өте күшті. Олар сол бұрынғы алдындағы ізбасар ағаларының ізін басып, осы айтыс өнерін үлкен деңгейде дамытып келе жатыр. Тәуелсіз Қазақстанмен бірге қайта түлеген айтыс өнері қазіргі таңда өте жақсы жағдайда деп толық сеніммен айта аламыз. Заманауи айтыс өзінің әдеби құндылығын арттырмаса кемеген емес. Айтыстың беделі күн санап артуда. Осыған орай елімізде де жас әрі дарынды айтыскерлеріміздің бар екені және олардың кәсіби шеберліктері көңіл қуантады. Олардың жырлары арқылы біз қоғамның өзекті мәселелеріне көңіл аударамыз деп Қазақстан Республикасы парламенті мәжілісінің депутаты Бақтияр Мәкен ақындарға сенім білдірді. Сонымен бірге жас ақындар бәйгесі терең ойлы, сүбелі сөзді, мықты қарсыластардың сайысы болды. Суырып салмалық қасиеттері мен отқыр ойлары үшін жиналғандардың ықылас қошеметіне бөленіп отырды. Жалыны да бар екен, батырлар да қарасан, кейбіреулер қарасан, дінінен де адасан, тілінен де адасан, мүлгеннен құдай сақтасын, неше түрлі ағашан. Сайрап тұрса тіліміз, бүлінбесе дініміз, бейбіт болса күніміз, сонда мәңгі қазағым жарқын болар, болашаға Сол аптадағы үшінші айтыс Лев Гумилев атындағы Еуразия ұлттық университетінде Астана көктемі мерекелік 10 күндік аясында өтті. Бүгінгі таңда өнер күні өзінің бастауын алып отыр. Өнер күні біздің ұлттық өнеріміз айтысты дәріптеу мақсатында республикалық студенттер арасында айтыс өткізіп отыр. Айтыстың басты ұйымдастырушының бірі Еуразия ұлттық университеті, онымен қатар біздің өзіміздің студенттеріміз бар, магистранттарымыз бар, Астанада қаласындағы жоғары оқу орындары Алматы, Павлодар қаласы секілді барлық жоғары оқу орындарының студенттері қатысып отыр. Айналайындар, жақсы сөз айтыңдар, өздерің ойларын алайық, ойларын алайық. Әбден шайқасыңдар, айтыс деген сөздің майданы, өзім айтпақшы сөздің барымтасы ғой. Өнерлерімді ортаға салыңдар, келіп отырған қауымның құмарын қандырыңдар. Айтыс ақындары мен жыршы термешілер одағының басқарма төрағасы ақын Жүрсін Ерман, белгілі айтыс ақындары Аманжол Әлтай, Дәулеткерей Кәбұлы, ақын Қалқаман Сарин қазылық еткен өнер додасы көрермен көпшіліктің ықыласына бөленді.
Арайлы Астана студенттерінде қаласы болып жатыр. Гумилев атындағы ұлттық университет, республикадағы оқу орындарын көшбастырды. Басқа да жоғары оқу орындарына жер жерден қазақтың балалары келіп, жоғары білім алып жатыр. Соның орайында елден келген балалардың арасында небір талантты балалар бар. Астана өктемі деген оңғындық үшкен түркесіпәлің аясында жас ақындардың айтысы болған. Еуразия университетінің өтейінде бар, республика алтын бейді. Сырттан келген ақындар да бар. Қазір кеше ғана елбасының жаңғыру туралы талдырламасында біздің ұлттық қорымызды ояту, салт санамызды, дәстүрлерімізге оралу, жаңғыру мәселелері сол болса, соның бір ең жарқын мысалы осы біздің қанымызға сіңген айтысымыз. Сол айтысқа құмартатын балалар, қазақ тілінің дәмін талғайтын балалардың өсіп келе жатқан қолдап басқаны қазір көріп көріп отыр. Біздің университеттің осы 10 күндік аясында өтіп жатқан мынау студенттерге жастардың айтысы шынайы бір жалынды жүкен бастаған баяғы жастардың мына енді інілері ғой, сол кездердегі айтыстарды сағынамыз расында. Тай жарыс сияқты болып тұр жалғасы ретінде, өнер сабақтастығы, өнер жалғастығы ретінде. Азуын айға білеген адуынды ақындар, тілінен тікен тайған шешендердей өзара жарасымды әзіл қалжың. Қағытпалар мен орамды ой толғақты түйіндерге тоқталып, сұлу сөздің кереметін көрсетіп, қоғамдық қайшылықтар мен келеңсіздіктерді ашып айтып, естір құлақтың құрышын қандырып, айтыс десе ішкен асын жерге қоятын құмар қауымды бір желпіндіп тастады. Елордалық студенттер аман деген сіңіріп жүрген бойға білімдерін, мұраған қаласына қадам басып байқадым биігін тұғырларын. Әй, Нұр Астана мешітіне кіріп шықтым жөн болар деп құбылаға бұрылғаным. Алладан менет сұрап атқа қондым жарамас енді бүгін жығылғаным. Әй, нұр жауып тұрған мына нұр көктемде нұр жүздерің көрінсін бұрыл бәрін. Астаналық ақындарды қолдай бермей қалаймыз бізге де қол ұрылғаным. Қалада бас қосқан баршаға бас иемін, оңтүстікті сүйемін, солтүстікті сүйемін, батысты да сүйемін, шығысты да сүйемін, ала аламас ешкімді қазақ еді сүйемін. Хайлайым тілеген ел халықтың саламатын, емеспін өлең айтпас жаман ақын. Алланың атыменен сөз бастайын жаратқан 18 мың ғаламатым. Ақ қанат ақындарын келді алдыңа, бабаның сақтап жүрген аманатын. Төрінде сауын айтып айтыс қылған, ассалаумаға алейкум жамағатыма етін. Бұл додана осы өнердің ыстық суығында жүрген танымал айтыс ақыны, Еуразия ұлттық университетінің қазақ әдебиеті кафедрасының доценті Серікзат Дүйсенғазы ұйымдастырып жүргізді. Және де шараға басты ұйытқы болып отырған осы шараны ол баста идеясымен келіп, жыл сайын дәстүрге айналдырып өткізіп отырған қазақ әдебиеті кафедрасының доценті Серікзат Дүйсенғазы ағамыз өзінің осы жерде ақындар мектебі бар. Ол кісі өз арнайы басқаратын мақсаты осы студенттердің арасында жас жаңағы өнер тарландарын таңдап, сол республика аймағында республикаға жаңағы көтеріп өткен өнер алып қызыл дейді. Жаңа біздің жаңа мақсатымыз жастар тәрбиелеп өсіру. Жаңа елбасыда айтады біздің болашағымыз жастар деп. Сондықтан енді осы бүгін Еуразия ұлттық университетінде осы ақындар, жастардың ақындары сөйтіп жатыр. Енді біздің келген себебіміз осы. Бірінші жағынан өзіміздің ұлт болсын, ел жер болсын, осы өзіміздің өнерімізді, тарихымызды қолдауымыз керек. Әр жерде бұрын ақын шықпаған жерден жас ақындар шығып, сол осы ақындар орын тимейді, жол тимейді. Соның орайында өткен аптада мына шабытта Айман Мұсақожаеваның университетінде жақсы студенттер айтысын өтіп, соған көп алып қуанып қайттық. Жаңа таланттардан қуанып қайттық. Бүгінгі айтысқа да сол студент ақындар өзіміздің ана тілімізді халықтың санасын оятуға, ұлт болып ұйысуға құлшындыру ақындардың басты міндеті. Ақындардың айшықты жыр жолдары жұрт жүрегінен терең жол тауып, қалың қауымның барған жерінде әңгіме тиегіне айналып қала берді. Сіздермен бірге болған Арайлы Астана бағдарламасы. Астанаңызды назардан тастамаңыз. Ассалаумағалейкум уа рахматуллахи уа баракатух.